болады, содан кейін сұрақтарыңызды қоюларыңызға болады. Әзірге микрофондарыңызды сөндіріп қоюларыңызды сұраймыз. Және видеоларыңызды қосып қойсаңыздар. Бүгін запись жүргізіледі. Бейне запис, яғни соны біз министрлікке жолдаймыз. Сондықтан звуктарын өшіріп қойыңыздар. Дұрыстарын.
Шипите слайма ем. Студенттер, нелеріңізді өшіп отырыңызды запись. Микрофондарыңызды. Маратмарикс 7 минут кетіп қалды, баса бермейсіз. Апай Бектан аты қосылды шығар қазір. Жақсы. Саламатсыздар, әріптестер, құрметті студенттер. Нұрлан Серікұлы, бастаймыз ба? 370-дей студентіңіз қатысып отыр. Барлығы 876 ма? Иә. Yeah. 870 студенттен. Енді қазір қосыла берер. Құрметті білім алушылар, менің аты жөнім Абайбек Талғатұлы Жүнісов, университеттің оқу-әдістемелік жұмыстар жөніндегі проректорымын. Бүгінгі мақсатым алда келе жатқан сессия мәселесі ерекшеліктері құрметті студенттер, сұрайтынымыз телефондар өшіңдер, қол аяқ өшіш телефоныңды, ана камераңды алу, камераларыңызды қосып қойыңыздар. Министрлік тарапынан қазір запись жүріп жатыр, видеозапись, сондықтан да камераларыңызды қосып түрлеріңізді көрсетіп отырыңыздар. Студенттер, негізгі бүгін кездесудің мақсаты алда келе жатқан қысқы сынақ емтихан сессиясының өткізу ерекшеліктері, сіздерді толғандырып жүрген сұрақтар, мәселелер болатын болса, бірге пікір алысып, бір сағат көлемінде сұрақтарға жауап беру. Сондықтан да мынау алдағы сессияның қысқаша ерекшеліктері туралы осы кездесуге қатысып отыр. Менің даусымды кім өшіріп отыр?
оқу бөлімі басшылары, сонымен қатар мына тіркеуші офисінің басшысы Марат Мәлікұлы Абжайып қатысып отыр. Иә. Университеттің ректоры Университеттің ректоры Бейбіт Сәрсемханқызы өзім қатысамын деген, бірақ ол кісі қазір министрліктің жиналысында осы мәселеге байланысты шұғыл жиналыс болып жатыр. Босаған бойда жиналысқа қосылуы керек. Қазір қысқаша ерекшеліктер туралы Марат Мәлікұлы баяндап өтіңіз, сосын ары қарай сұрақ-жауапқа көшейік. Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, құрметті әріптестер. Өздеріңізге белгілі, қазіргі неге қашықтан оқыту жағдайына байланысты. 2020 оқу жылының қысқы сессиясының сынақ емтихан сессиясы қашықтан оқыту технологиясы арқылы ұйымдастыру және өткізу ерекшеліктері бойынша таныстырып өтейік. Мынау қазіргі елдегі жағдайға байланысты университет бойынша оқу қысқа қашықтан оқыту бойынша байланысты бізде Қорытата университетінің 2020-2021 оқу жылының қысқы сынақ емтихан сессиясын ұйымдастыру және өткізу Қорытата университеті білім алушылардың үлгірімі ағымдық бақылау, аралық және қорытынды аттестаттау өткізу ережесіне және 2020-2021 оқу жылының қысқы сынақ емтихан сессиясы қашықтан өткізу ұйымдастыру және өткізу туралы нұсқауына сәйкес жүргізіледі. Мынау карантинге байланысты бізде бірнеше іс шаралар орналастырып отыр. Оның біріншісі мынау қысқы сынақ емтихандарын ұйымдастыру, екінші университет бойынша қысқы сынақ ұйымдастыру алгоритмі және университет бакалавриат, магистратура, докторантура онлайн режимде өткізілетін сынақ емтихан сессиясын кестесін жасауға арналған нұсқаулық дайындалып қолданысқа енгізілді. Университет бойынша сынақ емтихан сессиясына бакалавриат бойынша 5159, магистратура бойынша 416 білім алушы және докторантура бойынша 11 білім алушы қатысады. Кестеде көрсетілгендей, яғни жалпы 6218 білім алушы қысқа сынақ емтихан тапсырып тұр. Соның ішінде экономика факультеті институты бойынша, экономика және құқық институты бойынша 873 білім алушы тапсырады студент контингенті бойынша. Оның бірінші курс бойынша, екінші курс және үшінші курс, төртінші курс бойынша көрсетілген, яғни бірінші курста 224, екінші курс 191, үшінші курс 276, және төртінші курс 182 білім алушы тапсырады студент. Бұдан басқа магистранттар экономика және құқық институты бойынша 49 магистрант және 3 докторант қысқы сынақ емтихан сессиясын тапсыру қажет. Енді қысқы сынақ емтихан сессиясының уақыты, яғни кестесі, мынау 2020-2021 оқу жылының қысқы сынақ емтихан сессиясы академиялық күнтізбеге сәйкес бакалавриат білім беру бағдарламаларына 2020 жылдың 14 желтоқсаны мен 2021 жылдың 1 қаңтары аралығында, магистратура бойынша 2020 жылдың 28 желтоқсаны мен 2021-дің 15 қаңтарында қаңтар аралығында бірінші курс докторанттарға білім алушыларына 2020 жылдың 14 мен 25-ші пәндерге келетін болса, қысқа емтиханның кезінде өткізілетін сынақтар, емтихандар санына келетін болсақ, жалпы университет бойынша 2400 сынақ емтихан өткізілу керек. Оның ішінде экономика және құқық институтына келетін болсақ 367, оның 322 жазбаша ауызша және 40 сараланған сынақ, дифференциалды сынақ және 5 курстық жұмыс өткізіледі. Магистратура бойынша жалпы 324 болатын болса, соның экономика және құқық институты бойынша 68 емтихан өткізілу керек. Докторантура бойынша 5 экономикада 5 сынақ емтихан жүргізілу керек. Енді мынау нұсқаулыққа және сынақ емтихан сессиясын ұйымдастыру және өткізу туралы нұсқаулығына сәйкес енді білім алушыларға келетін болсақ, емтиханда білім алушылар басқа адамдар жоқ бөлмеде тапсыру міндетті. Бөлме үстеліне орындықпен аудио видео құралдарымен жабдықталуы жеткілікті жарық болуы тиіс. Емтиханға барлық қатысушылар емтихан басталуға дейін 15 минут қалғанда емтиханның бейнеконференциясына, яғни Zoom арқылы өткізілетін платформасына және Platons немесе Classroom-ға қосу қажет. Факторинг жүргізіледі, яғни білім алушылардың жеке басын куәландыратын құжаты мен студенттік билеттерінің түпнұсқасын көрсете отырып, өздерін видеозаписын бейнеде көрсетіп отыру керек. Білім алушылар емтихан қабылдау экранын
үстілінде, яғни экранды көрсету керек, және үстілінде ешқандай тиім салған заттардың жоқтығын дәлелдеуі тиіс. Платонс чатына немесе WhatsApp-қа билеттердің нөмірлерін айтылады, яғни жазбаша емтиханда өздеріңіз білесіздер, билеттер беріледі, сол билеттер арқылы, билеттердің нөмірі арқылы сіздер билеттеген сұрақтарды аласыздар. Міне, осы сұрақтарды Платонс бағдарламасындағы тапсырма модуліне жүктеледі. Университет оқытушы тарапынан, яғни WhatsApp-қа немесе Google Classroom-ға қосымша жүктеуге болады. Білім алушылар емтихан жауаптарына дайындығын Zoom немесе бейне, басқа да бейне конференциялар бағдарламасы бойынша жүргізілуі қажет. Дайындау ұзақтығы бір академиялық сағат бөлінеді. Білім алушылар бейне камераның өзіне және өз жұмысына туралап, жұмыс орнына туралап қою керек. Яғни білім алушылардың емтиханға дайындығын, яғни жауап парағын толтыру процесі толық түсірілуі қажет. Емтихан дайындық мерзімі аяқталғаннан кейін барлық білім алушылар бір мезгілде жауап парақтарын әр бетіне аты-жөнін жазып, қолдарын қойып, суретке түсіріп, Платонстың тапсырма модуліне жүктеу қажет. Себебі бізде өздеріңіз білесіздер, университеттің үкімі бойынша тапсырма модуліне жүктеліп, тапсырма модулі арқылы бірінші аралық бақылауда, екінші аралық бақылау және емтиханды осы тапсырма модулі арқылы жүргізілетіндігі. Пән оқытушысы ассистент платформа тапсырма модуліндегі білім алушылардың жауап парақтарын оқып және оларды бейнеконференция арқылы ауызша жауап беруге шақырады. Яғни ауызша қосымша жауап бересіздер. Өйткені емтиханның бізде түрі жазбаша және ауызша, сондықтан оны қосымша ауызша жауап бересіздер. Сынақ емтиханы кейіннен кейін қорытынды баға айтылады және тапсырма модуліне жүктелген нелеріңізге жауаптарыңызға білім оқытушы пән оқытушының тарапынан бағаланады. Яғни бағаланғаннан кейін сіздер Платонс бағдарламасында өздеріңіздің бағаларыңызды көре аласыздар, қорытынды бағаларыңызға. Міндетті түрде бейне запис кафедра бойынша жүктеліп, оқытушының емтиханнан кейін жинақталып, директордың директоратқа тапсырылып отырады. Бұдан басқа бізде білесіздер, мынау емтиханның пәннің жалпы қорытынды бағасы негізінен аралық білім алушы дәрісханалық сабақтарына, яғни онда өткізілетін ағымдық бақылау дейміз, оның 40% құрайды. Аралық бақылаудың қорытынды несі, екі аралық бақылаудың орташа балымен 20%, және қорытынды бақылау емтиханның бағасы 40% құрайды. Яғни жалпы қорытынды баға осы келесі көрсетілген формула бойынша шығады. Яғни дәрісханалық сабақтарын 0.4% коэффициент көбейтіледі. Аралық бақылаудың қорытындылары орташа мәні 0.2 коэффициент көбейтіледі. Және емтиханның пайыздық мөлшері 0.4 көбейтіліп, жалпы қорытынды баға шығады. Бұдан бөлек бітіруші курс студенттеріне, яғни бакалавр студенттеріне қорытынды аттестациялау жоғары білім беру бағдарламасының жалпы 12 кредитінен құрайды және дипломдық жұмысты және жобаны жазу қорғау түрінде жүргізіледі. Яғни биылда мемлекеттік емтихан жоқ. Бұл ретте дипломдық жұмыстың немесе дипломдық жобаның орнына не келесі негіз бойынша екі кешенді емтихан тапсырылады. Яғни денсаулығына байланысты стационарлы ұзақ ем алу болатын болса, ерекше білім беру қажеттілігі бар тұлғалар, оның ішінде мүгедек балалар кезінде мүгедектер және бірінші топтағы мүгедектер, жүкті әйелдерге немесе екі жасқа толғанға дейінгі бала тәрбиелеушілерге және оқыту аяқтамаған сырттай оқу нысаны студенттеріне. Бұл кешенді емтихан тапсыру үшін білім алушылар университет ректорының атына өтініш жазады және тиісті құжаттарды ұсыну арқылы өздерінің екі кешенді емтихан тапсыруға рұқсаттарын алуда. Назарларыңызға рахмет. Сұрақтарыңыз болса. Рахмет, Марат Мәлікұлы. Құрметті білім алушылар, қысқаша осындай биыл ережемен жүргізіледі. Енді біздің жоғары курс студенттеріміз, екінші курстан жоғары студенттеріміз барлығын түсінеді деп ойлаймын, себебі бұл өткен оқу жылының екінші семестрінен басталды. Ал енді мына бірінші курстың студенттері барлығы бірдей түсінбеуі мүмкін, ерекшелігін бұның басқа да қиындықтарын, технология, ақпарат технологияда қиыншылықтар бар студенттер болуы мүмкін, интернетке қолжетімділігі өте әлсіз, немесе жаңағы интернет тартпайтын сондай әртүрлі қиындықтар болады көпшілік болғаннан кейін. Бүгін сондай мәселелер болмас үшін, солардың алдын алу үшін
100% осы біздің балдарымыздың, студенттеріміздің мүддесін ескере отырып, барынша шынайы, әділ емтихан сессиясын тапсыруды біз қамтамасыз етуіміз керек. Оқытушылар тарапынан да, студенттер тарапынан да. Қоғамдық комиссия жұмыс жасайтын болады. Қазір Дина Мұратовна апайларыңыз оны таныстырады қосымша. Менің айтайын дегенім, өткен оқу семестріндегідей бұл жолда виртуалды директорат, виртуалды ректорат деген платформалар, яғни чат дейміз ғой, сондай чаттар жұмыс жасайды. Университеттің сайтында осы бүкіл сынақ емтихан сессиясында қызмет ететін виртуалды директорат қызметі, виртуалды ректорат қызметі, оның ішінде ректордан бастап бүкіл проректорлардың телефондары тұр, менің телефоным тұр. Виртуалды директоратта институт директорларыңыздың, директордың орынбасарының және әрбір кафедра меңгерушісінің телефондары орналасқан. Кез келген туындаған мәселемен, сұрақпен сіздер кез келген уақытта сол ағайларыңызға, апайларыңызға немесе маған тікелей шығуларыңызға болады. Басқа да жағдай болуы мүмкін, апелляцияға беретін қажеттілік бола ма, мінекей осы жағдайларды жаңағыдай алдын алу үшін, болдырмау үшін, яғни студентке барынша жағдай жасау үшін біз осындай қызметтерге сіздерге жүгінуге ұсыныс айтамыз. Қазір мынау Дина Мұратовна сізде бар ма, әлеуметтік сауалнама туралы айтып берейік. Екінші 2020 жылдың 15-25 аралығында, қараша аралығында 2000 студенттен сауалнама алынған. Құрметті студенттер, қазір қысқаша таныстырып өтейік. Мынау енді әрбір сұраққа студенттердің жауап бергені. Бірінші сұрақ, мысалы, бейімделуі. Өте жақсы бейімделдім дейді 34%. Шамалы көтеріңіздерші лайкты. Да. Өте жақсы бейімделдім 34%, жақсы бейімделдім деп 45%, қанағаттанарлық деп 16% және 5% студенттер нашар деп жауап берген. Сіздердің институттарыңыз бойынша барлық контингенттің 13% осы сауалнамаға қатысқан. Яғни 873 студенттің 100 студенттей осы сауалнамаға қатысқан. Ал мынау көрсетіп отқан көрсеткіштеріміз бүкіл жаңағы университет бойынша қатысқан 2000 студенттердің берген жауаптары. Келесі сұрақ, оқу процесінде өзгерістердің хабардар етілуі. 81% студенттеріміз толық хабардар етіліп отырамын деп жауап береді үнемі. Кейде деп 15%, сирек деп 3%, ал енді мүлдем ақпарат бермейді деп 1% студент жауап беріпті. Келесі, осына қашықтан білім алудың ыңғайлылығы. Ыңғайлы деп 48%. Я, бірақ қиын деп 35% көріп отырсыздар. Және жоқ, өте қиын, өте оңай, жауап беру қиын деп тиісінше проценттерді көріп отырсыздар. Мен оның бәрін айтып сіздердің уақыттарыңызды алмай қояйын. Келесі сұрақ, бізде қашықтан оқыту нысаны шеңберінде ынталандыру деңгейінің өзгеруі. Яғни ынталандыру артты дейді. Я 38%-ға. 39% өзгерген жоқ дейді. Ынталандыру азайды деп 20% көріп отырсыздар және 3% жауап беруге қиналамын деп жауап берген. Келесі, осы қашықтан оқыту деңгейін процесіне қанағаттануы проценттерін көріп отырсыздар. Я жоқ дегенге қарағанда я деген жауаптар тұр, жоқ дейді. Я дегенге қарағанда жоқ дейді. Жауап беруге қиналамын дейді. Тиісінше жауап берген білім алушылардың пайыздарын көріп отырсыздар. Қашықтан оқуға көзқарасы, келесі мінекей. Оң көзқарас білдіремін деп жауап беріпті 45%. Ішінара оң деп 32%. Ішінара теріс деп 8% және теріс деп 15%. Бұның барлығы да осы мына теріс, қиын, жауап беруге қиналамын деген жауаптардың барлығы да біздер үшін, ректорат үшін, осы сессияны ұйымдастырушылар үшін үлкен сигнал деп қабылдаймыз, құрметті достар. Қашықтан білім алу сапасына қанағаттандыру көрсеткіші. Толық қанағаттанамын деп 48%, ішінара қанағаттанамын 34%, ішінара жоқ деп 6% және қанағаттанбаймын деп 12% студент жауап беріпті. Жиі қолданатын құрылғылар, келесі, ұялы телефон 58% қолданады, ноутбукты 32%, дербес компьютер 9% және планшеттерді 1% студенттер қолданамын деп жауап берген. Келесі, дәрістер. Сапасы, силабустардың сапасы, тағы да басқа. Өте жақсы, түсінікті 46%, жақсы деп 42%, бәрі анық емес деп 6%. Көп деген қателер бар, немесе жаңылысқан жерлер бар дейді 2%, нашар деп 2%, сонымен қатар жауап беру қиналам деп 2% студент жауап берген. Қашықтан білім беру сапасын бағалау 1-5 балл аралығында біздің студенттер
бал қойған екен. 53% студенттер 5 деген баға қойыпты сапасына. 29% студенттер 4, 13% студент 3, 3% 2, 2% студент 1 деген баға қойған екен. Келесі ресурстар бойынша сіздер көріп отырсыздар. Жеке онлайн платформалар, бизнес сервистер, Zoom, Open Meeting, Skype және тағы басқа, Classroom, электронды пошта, телефон, әлеуметтік желі, яғни қанша пайыз студент қандай платформаны қолданатыны туралы. Келесі қолайлығы туралы осы оқу байланыстарының. Платонусқа 38% жауап беріпті қолайлы деп, Classroom-ға 29% қолайлы депті, Zoom, Skype-қа 11, телефон, әлеуметтік желі, электронды пошта, вебинар, басқа да мынау түрлеріне тиісінше проценттерді көріп отырсыздар. Келесі сайттың жұмысы, кітапхананың жұмысы, ыңғайлы болу дәрежесі туралы балдың көрсеткіштері берілген. Бұл жерде де, яғни мінекей, Платонус білім беру жүйесінде 55%, бес деген баға қойыпты көріп отырсыздар. Астыншамалы көрсетіп қойыңызшы Дина балдарын. Иә, мінекей. Жиырма тоғыз пайыз төрт, 10% үш дейді, тиісінше және екі бір жауап беру қиналамын дегендер көріп отырсыздар. Бұл жерде Платонус электронды кітапхана, электронды ресурстар, ғылыми кітапхана сайты, университет сайты. 50%-дан астамы 5 деген баға беріп отыр. Келесі. Карантин кезінде оқу жүктемесі, яғни сіздердің нагрузкаларыңыз көбейді ма, азайды ма деген сұраққа жалпы өсті деп 40%. Нагрузкам өзгерген жоқ деп 28%, төмендет деп тағы сұрақ жауап бергендер бар екен 22%, және 10% қиналам деп жауап берген екен. Оқытушылар құрамының жұмысын бағалау. Кімнің микрофоны өшіріңіздерші? 31 ма? 10-да. Келесі, оқытушылар құрамының жұмысын бағалау, көріп отырсыздар, өте жақсы қызықты түсінікті, материал алғым келеді дейді келесі 18%, қанағаттанарлық материал толым игермеймін деп 15%, түсінбеймін деп 3%, және жауап беру қиналамын деп 5%. Келесі мынау, техникалық проблемаларға тап болу көрсеткішін көріп отырсыздар, 28%, 28%, нашар кері байланыс 6%, әрі қарай қандай сұрақтардың жауаптары тұрғанын көріп отырсыздар. Ұнаған тұстары қашықтан оқытудың тиісінше проценттерін көріп отырсыздар. Техникалық сүйемелдеу бойынша шағымдар маған ешқандай көмек қажет емес дейді 48. Сұраныс жібердім, бір күн ішінде жауап алдым дейді 18. Сайт пайдаланғанда қиналам деп 13%. Логин парольді бірден аламадым деп 6%. Жауап беру қиын деп 14. Және ешкім жауап берген жоқ деп 1% сұрап студенттер жауап берген. Электронды оқытудың жиі қолданатын жұмыс түрлері өз бетінше жұмыс жасау 40%, оқу материалдарын орналастыру 22, бейне сабақтар өткізу 18, жеке сабақтар өткізу 17, 15 және онлайн тестілеу 5% түрінде жауап берген. Енді келесі соңғы сұрақ, мынау осы қашықтан оқыту технологиясын әрі қарай пайдаланғым келе ма деген сұрақтың отырған. Иә деп 42% жауап беріпті, яғни әрі қарай жоқ деп 48%, және жауап беру қиналам деп 10%. Жаңа айттым, құрметті достар, сонымен бірге 85 пункттен тұратын біздің студенттердің ұсыныстары бар. Бұл ұсыныстар біз талқылап әрі қарай жұмыс жасайтын боламыз. Негізінен осы жаңағы сауалнаманың қорытындылағанда біздің жаңағыдай қорытындылағанда ұққанымыз, біздің балдарымыз ол корпусқа келіп офлайн сабақ оқысы келетінін түсініп отырмыз. Бірақ дегенмен де бүгінгі күнгі қалыптасқан жағдайға байланысты еліміздегі жалпы ең бірінші біздің азаматтарымыздың, студенттеріміздің денсаулығын ойлағанға байланысты әзірге осындай онлайн форма жалғасады. Сондықтан да мен сіздердің жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Алдағы келатқан сессияны үлкен абыроймен, жақсы табыспен тапсырыңыздар, шынайы әділ өткізуге барынша жағдай айттым ғой, атсалысамыз деп.
менің қысқаша хабарламам қосымша осымен аяқталды. Қаз динамұратына практикаларға байланысты айтатыныңыз болса, қоғамдық комиссия, апелляциялық комиссия айтатыныңыз болса, хабарлама жасап жіберіңіз, содан кейін сұрақ жауапқа көшейік. Саламатсыздар ма, құрметті студенттер, оқу үдерісін ұйымдастыру бөлімінің басшысы Жарлығапова Дина Мұратовна. Мені іздесеңіздер, үшінші кабинет, 26-464 номерім. Жалпы сессия кезінде бағаларыңызға қанағаттанбау жағдайлар болып жатады. Сол кезде апелляциялық университет директорының бұйрығымен апелляциялық комиссия құрылған. Апелляциялық комиссия төрағасы жаңа сөз сөйлеген оқу әдістемелік жұмыстар жөніндегі проректор Абай Талғатов Жүнісов. Проректордың атына өтініштерің жазылады. Ол жерде шарт емтихан тапсырылған күні, сол күні апелляцияға өтініш беріледі. 2-3 емтиханнан кейін, 2-3 күн өтіп кеткеннен кейін мен емтихан тапсырған кезде осындай жағдайлар болды деп кешіктірілген өтініштер қарастырылмайды. Соны естеріңізге салып отырмын. Өтініш бергеннен кейін 3 күннің ішінде сіздерге өтініштеріңіздің қанағаттандырылуы бойынша сіздерге жауап қайтарылады. Және бұл әр пән бойынша жүргізіледі, мен әр пән бойынша сіздерге апелляциялық комиссия университет бойынша құрылған. Екінші жағдай, және сіздер жаңаға қайта тапсыруға сұрауларыңыз мүмкін емтиханды, оң бағаға тапсырылған емтихандар қайтадан тапсыруға рұқсат берілмейді. Және екінші, қоғамдық университет директорының бұйрығымен қоғамдық комиссия құрылған. Қоғамдық комиссияның бұйрығын қазір сіздерге көрсетіп жіберейін. Қоғамдық комиссия ол университет бойынша сыбайлас жемқорлықтың алдын алу және құқық бұзушылықты болдырмау мақсатында апелляциялық комиссия қоғамдық комиссия құрылған. Сіздер оның төрағасы Алтаев Ерлан Амангелдиевич. Ерлан Амангелдиевичтің атына сіздер өтініш жаза аласыздар. Бұйрықтарыңыз, университет бойынша бұйрық, қоғамдық комиссияның төрағасы, құқықтану кафедрасының аға оқытушысы Алтаев Ерлан Амангелдиұлы. Міне, сыбайлас жемқорлық және өзге де құқық бұзушылықты алдын алу мақсатында қоғамдық комиссия құрылған. Бұның ішінде оқытушылар бар және 20% студенттерден құралған. Енді жалпы жаңа сұрақтар осының алдында жиналыстарда болып жатты. Сұрақтар ол жерде практика қалай өтеді деп сұрап жатты. Жалпы практика аралас форматта өтеді. Кешегі бірінші курстарға, мысалға 27-ші қарашаға дейінгі өткізілген практикалар барлығы аралас форматта өткізілді. Яғни аптаның 2-3 күні өндіріс орнына, яғни сіздер мектепке барып, қазір кезекші топтар жұмыс істеп жатыр, сондықтан құжаттармен танысып, ары қарай өздеріңіздің практика жетекшілеріне біздер қосымша нұсқаулық береміз. Сол нұсқаулыққа сәйкес практика жетекшілері сіздерге қосымша хабардар етеді сіздерді. Платонс бағдарламасы арқылы негізгі Платонс бағдарламасы арқылы жүргізіледі. Қосымша егер түсінбей жатырған жағдайларыңыз болып жатса,
сидим, бомбегал уже транжадайлар бужатся, космича потом классрум, және зум бадарымызға космича сидеру түсіндірмеш мыстары жүргізіледі. Қысқаша, мән митосындай, сұрақтарыңыз болса, жауап беруге дайынбыз. Тағы қосымша айтып өтетін жағдай, жаңа сессияның барысын айтып өтті. Құрметті 4-ші курс студенттері, биылғы жылы сіздер мемлекеттік емтихан тапсырмайсыздар. Барлықтарыңыз тек қана диплом жұмысын жазып, қорғайсыздар. Диплом жұмысын қорғау маусым айында жүргізіледі. Маусым айының ортасынан бастап 25-ші, 26-ші, 27-ші маусымдарға дейін оқу процесін кестесіне сәйкес жүргізілетін болады. Яғни мемлекеттік емтихан болмайды, кешенді емтихан. Тек диплом жұмысын жазасыздар, қорғайсыздар. Жаңа ғана категорияларды айтып кетті. Особый статусы бар категориялар, студенттер нәрестелі, 2 жасқа дейін, 2 жасқа дейін нәрестесі бар студенттер, тағы да сондай денсаулығына байланысты студенттер болатын болса, онда олар диплом жұмысын орнына 2 кешенді емтихан тапсырады. А қалған, массовый қалған барлығымыз 100% диплом жұмысын жазып қорғайтын боламыз. Енді сұрақ-жауапқа кезек берейік. Жалпы мына сессияның өткізілу ерекшеліктері қалай болып жатыр? Сосын басқа да ережелермен таныстыру, мен ойлаймын, институт директоры тарапынан, кафедра меңгерушілерінің тарапынан, эдвайзерлердің тарапынан біздің студенттерге толық түсіндірілген болу керек деп, алдағы жұмыс, алдағы уақытта да осы жұмысты күнделікті дамыту керек, Нұрлан Серікұлы. Сондықтан ендігі кезекті біз сұрақ-жауапқа берейік. Сұрақтарыңыз болса, микрофондарыңызды қосып, сұрақтарыңызды қойып, камераларыңызды қосып, жаңа айттым, запись жүріп жатыр. Министерство прямой трансляция жүргізіп отыр. Барлық вуздарда бұл кездесулер жүріп жатыр, құрметті достар. Сұрақтарыңызды қойып, микрофондарыңызды өшірсеңіздер, жауап береміз. Жақсы. Я Марат Малько. Хабарлама жасап жіберейік. Мен жаңа айтып өткендей, биыл оқу жылына түскен студенттер, шартты түрде студенттер түсті, оның ішінде 84. Мен осы сол кісі студенттерге негізі ережеге сәйкес 1-ші желтоқсан мен 15-ші желтоқсан аралығында ұбт-ға тіркелу керек, қаңтардың ұбт-сына, бірақ қазіргі таңда несі программасы келген жоқ, онлайн келген жағдайда осы студенттерді тіркелуге шақырамыз. Яғни институт директораты арқылы хабарласып, осы тіркеу жұмыстары жүргізіледі және тіркеу жұмыстары жүргізіледі. Қаңтар айында болатын ұбт қағаз түрінде, яғни традиционный дейді, бұрынғы дәстүрлі түрімен жүргізіледі. Сондықтан сондан хабарлар болып отырсаңыздар, қалып қоймасын деп айтып отыр сіздерге. Хабарлама қосымша жібереміз. Тағы да хабарламаны қосымша жібереміз. Сұрақтарыңыз болса? Нарғұлманқызы, қосатыныңыз бар ма? Магистратура, докторантура бойынша жалпы өздеріңіз білесіздер, магистратураның сессиясы 2 апта кейін басталады. Өйткені олардың сабағы 14-ші қыркүйектен басталды. Қалғаны жаңа алдында айтып кеткен әріптестерінің бойынша дәріс болып жүргізеді, сол тәртіппен, сол ережемен. Сұрақтарыңыз болса, жауап беруге дайынбыз. Жақсы, онда сұрақ-жауапқа кезек берейік. 1-ші курс студенттерінде сұрақ бар ма? Әсіресе жаңағы осының алдында Жаратыстану институтының студенттерімен кездесу жасадық 1 сағаттан астам. Негізінен 1-ші курс студенттері көп сұрақтар қойды. 1-ші курс студенттері сіздер енді 1-ші рет осындай неге тап келіп жатсыздар? Жаңа айттым ғой, 2-ші курстан бастап жоғары қарай тәжірибелері бар бұл қашықтан технологиясы бойынша сессия тапсыру, модуль тапсыру. А сіздер қалай болып жатыр? Ойларыңыз болса, сұрақтарыңыз болса, пікір алмасайық. Разрешите вопрос? Да, конечно, пожалуйста. Сколько вообще времени дается на защиту диплома? На защиту дипломной работы за день до 12 выпускников допускается на защиту. То есть до обеда 6 дипломников, после обеда, скажем так, 6 дипломников. Ну, на доклад обычно выделяется 7-10 минут,
потом 10-15 минут где-то на вопросы-ответы. Ну, в общем, итого где-то 20-30 минут на одного студента выделяется время. Все понятно, спасибо большое. Дипломная работа будет очень интересна, может продлиться, потому что члены комиссии могут интересоваться такой дипломной работой. В свое время, вот Казахша айта берейін, да, барлықтарыңызға түсінікті болу үшін, осыдан 5-6 жыл бұрын уақытқа дейін бізде диплом жұмыстары болған. Бірақ біз мынау сыбайлас жемқорлық риск дейді ғой, жаңа тәуекелдің болдырмасы үшін диплом жұмыстарын алып тастап, бірыңғай мемлекеттік емтиханға көшіп кеткенбіз. Биылдан бастап стандарттар өзгеріп жатыр, мемлекеттік стандарттар. Сондықтан да біз диплом жұмысын жаздырып биыл осы нелерді қорғатамыз. Антиплагиат деген бағдарламадан міндетті түрде өтеді. Енді қызықты диплом жазып, бізді қызық ғылыми жұмыстармен таныстырады деген біздің үмітіміз бар, біздің бітірушілер. Үшінші курс юристтері практикаға барады ма дейді Дина Мұратына. Соңғы курстағы юристтердің практикасының уақыты нақтыланды ма дейді. Екінші Зуммен тапсырманы орындаймасақ не болады дейді? Осы мәселеге жауап беріңіздерші, Дина Мұратына, Марат Маликұлы. Юристтер де практикаға барады. Жалпы оқу үдерісінің кестесіне сәйкес барлығы жүргізіледі. Практикалар мектепке баратын дар жаңа 3-ші курстар мектепке баратын практика ол кәдімгідей мектепке барып сабағын беріп сол бойынша есебін практика жетекшісіне тапсырады. Юристтер сұрақ қойып отыр, юристтер. Юристтерге айтып отырмыз, неге барады? Практикаға барады олар. Барады, бір оларға қосымша практика жетекшісімен жұмыс жасау керек. Практика жетекшісі өндіріс орнын, практика өтетін орнын тапқаннан кейін сол практика өтетін орнынан тапсырмасын алып, сол бойынша жұмыс атқарылады. Кешіріңіздер, жауап беріп жіберейін. Жаңағы зуммен жауап бере алмаған жағдайда деп. Енді өздеріңіз білесіздер, мына қорытынды бақылаудың, яғни емтиханның өтуі негізгі процесс зум бағдарламасында болады. Себебі барлық студенттердің жауап беруін қамтамасыз етуіміз керек. Енді болмаған жағдайда деп отырып, классрумға немесе WhatsApp арқылы шығуға болады. Егер онлайн ережеге нұсқаулықта көрсетілгендей емтихан үзілген жағдайда студент, яғни білім алушы дереу пән оқытушына хабарласу керек. Яғни оны білесіздер, мынау хабарлама телефон арқылы немесе WhatsApp-тың несі арқылы жазуға болады. Сол арқылы директорге хабарлама беріледі және кафедра меңгерушісіне беріліп, оның несі үзілу проблемасы анықталып, соны қайтадан ұзарту. Біз себебі мынау айтып отырғанымыз, бізде биыл осы семестрде, яғни осы сессияда не тестілеу жоқ, өйткені тестілеуді өздеріңіз білесіздер, қиындау программаға мынау неге байланысты тоқтап қалуы мүмкін, соған байланысты жазбаша қылып отыр, жазбаша ауызша. Яғни оған біз бір тәулік беріп отыр. Сондықтан бір тәуліктің ішінде қайтадан тапсыруға мүмкіндік берілу керек. Яғни оны директор, кафедра меңгерушілері, басшылар арқылы несін әрқайсысын жеке-жеке қарап отырып не береміз. Яғни студенттің мүддесіне қарай беріліп отырады. Себебі қазіргі таңдағы жағдайға байланысты, мынау байланыс құралдарына байланысты болмаған жағдайда міндетті деп хабарлама жасайсыздар. Сол хабарлама бойынша біз оң шешімін тауып береміз дейміз. Оны ойындаудың қажеті жоқ. Мына жерде сұрақ қойыпты. 4-ші курс тек дипломная работа ғана қорғайды. Госэкзамен болмай ма сонда? Бізге дипломная работа және бір госэкзамен болады деген дейді. Нұрлан Серікұлы, кафедра меңгерушілері, студенттерді шынайы ақпаратпен қамтамасыз етіңіздер. Жаңа айттым, ешқандай госэкзамен болмайды. Таза диплом жұмысын жазып қорғайды 4-ші курстың студенттері. Процесс дачи сессии. Можете объяснить на русском дейді. Марат, жаңа басында хабарламаңды айтып өтесің ба? Абайдаға шырқап ба?
Да, конечно. Жана, біздің қызымыз Гүлмарал деген қызымыз, ол шатастырып атқаны, бұл қызымыздың біздің бөпесі бар. Соған айтылған әңгіме ғой, егер диплом тапсырмайтын болсаң, госэкзамен тапсырасың деп. Ол кісі қазір госэкзаменнен, то есть диплом госэкзаменнен отказ беріп, диплом жазайын деп жатыр. Мен балам уже 2.5-нан асты, мен дипломға кіре беремін деп. Сол жерде түсініксіз жағдай болып қалған ғой, соны туралы айтып жатыр негізінен. Өте жақсы, Гүлмаралға рахмет. Гүлмаралға рахмет. Диплом жазған өте қызықты жұмыс болады. Өзіміздің студент кезімізде жасаған жұмыстарымыз ғой. Ол кезде біз 3 сабақтан, 4 сабақтан, 5 сабақтан даже госэкзамен тапсыратынбыз. Артынша жазды күні диплом қорғайтынбыз. Қазір деген барлығын сіздердің студенттердің жағдайы үшін жасап жатыр ережелерді. Бірақ диплом жазған өте қызық болады. Мен сол өзім сіздерге айтып отқан жеке ұсынысым. Енді жаңағы емтихан сессиясын тапсыру жөнінде Марат орысша брикауз түсіндіріп берсе, жаңа қандай нұсқалық, какие методические рекомендации у нас существуют, как они будут сдавать экзамены, какие требования студентам, какие требования преподавателям, в каких платформах они могут сдавать дипломы и как они потом загружаются на какие платформы и так далее. Экзамен у нас, сессия экзамена обязательно порядка по графику. График я показал, потому что график у нас, сессия, график, сессия у нас с 14 декабря под 1 января. То есть график будет вставлен, вот это у нас сайт, на сайте будет показан все, какие экзамены и на каких числах. И на экзамен у нас все экзамены письменные и устные письменные, поэтому у нас дается один день. То есть на один день вы должны успеть определенное время на Zoom отвечать, устно отвечать, потом письменные ответы вы должны загружать на платформу, на платонской платформе, на модуле задания. Как прошел у вас первый модуль. То же самое, как первый модуль, такой будет проходить экзамен. Насчет связи, интернет-связи, основном у нас по программе Потонсон. То есть связь будет с преподавателем, который будет вести вам экзамен. И в связи с этим, каких проблем будет, надо сразу известить преподавателя о срыве вот этой связи или там какой-то проблемы. Проблема будет решаться на месте и за счет студента, то есть за счет студента. Поэтому вот это насчет сессии будет организована апелляционная комиссия, есть комиссия. Насчет комиссии вот это вы должны записать заявление в тот день, который вы сдали экзамен, насчет вашего результата экзамена. Результат экзамена вы можете посмотреть на платформе Platons, зайдете на свой личный кабинет, потом можете посмотреть. Чатка тогда сроктар кивжатыр, я кайталан жаткан сроктарға жауап бермей қояк, практикалар анықталды ма деген жаңа айтты, уақытында сіздерге хабар беріледі кафедралар тарапынан және кафедрада практика жетекшілерінің тарапынан. Офлайн жалғастырамыз ба дегенге жауап бердім. Әр пәннен сессияға қанша уақыт беріледі, жаңа ғана айтып отыр, әр пәнге бір күн уақыт беріледі. Жалпы сессия 2 аптаға созылады, 14 желтоқсаннан 1 қаңтарға дейін. Әр қарай 2 апта каникул болады, кәдімгідей офлайн кезіндегідей таза жаңағы график учебен процесс бойынша жүреміз. Қаңтардағы ұбытыға кімдер қатысады? Қаңтардағы ұбытыға жаңаған айтып кетті, мынау шарт түрде қабылданған, яғни тиісті балды жинай алмаған біздің бірінші курста 84 студентіміз бар, университет бойынша сол кісілер қатысады. Саламатсыздар ма, сұрақ қоюға бола ма? Қойыңыз, пожалуйста. Мен SR23 тобының студенті Абилова Нұрсұлтан боламын. Жалпы біздің SR23 тобын өздеріңіз білесіздер, жан жақ ауылдардан жиналған студенттеріміз. Біздің ауылдарда көбінесе сет болмай қалады да, ал енді алда келе жатқан сессияда Zoom-мен қорғайтын кездерде сет болмай жатса қалай қорғасақ болады? Рұқсат па, байталыш? Жақсы, енді сессияны тапсыратын кезде Zoom-мен тапсырамыз ғой, жазбаша жазғанымызды ше. Соны сет болмай жатса қалай тапсырсақ болады? Нұрсұлтан, түсінікті сұрағың.
бүкіл мен институт директоры Нұрлан Серікұлы Құлмырзаев танып отырсың мені. Бүкіл мұғалімдерге, бүкіл заведующий кафедраға ескертілді. Сіздерді қай видео платформа сіздерге ыңғайлы, сол видео платформаға шақырады. Ол WhatsApp болсын, ол Google Meet болсын, ол Zoom болсын, Skype болсын. Главное, сіздер видео идентификация сіздер жасап, видеомен тапсыру керек болады сіздерге. Рахмет. Жақсы, тағы кімде сұрақ бар? Саламатсыздар ма, сұрақ қойсам ола ма? Саламатта, қоя қой. Абжанова Жалқазын, экономика және менеджмент кафедрасының оқытушысымын. Менде разницалар бар еді, бір студенттен ғана тұратын. Оларды да зуммен қабылдаймыз ба? Қазір болып жатырм экзамендері. Нешінші курстың балдары ол? Ауысып келген балдар ма? Иә, біреуі хор, төртінші курс, хореография 17-де бір тобы, біреуі биология 17-де бір тобы. Бір-бір студент қалар. Қандай пәннен олар задолженник? Кәсіпкерлік пәні. Жауап беруге бола ма екен? Марат Маликұлы. Ол бұл жерде өздеріңіз білесіздер академиялық айырмашылықтары ғой бұлардың. Сондықтан зуммен қабылдап, енді жаңа айтып өткендей емтихан осы көрсетілген нұсқаулықтағыдай бірдей болу керек. Және жаңа болмаған не ғой, енді жауаптарын енгізу оқу процесін тіркеуші офисі сол қай факультет, қай институтқа жауапты класқа хабарлама жасап, сол кісілер арқылы базаға енгізесіздер бағасын, сосын ведомство шығарып береді, сол ведомствоге қол қоясыздар. Яғни тапсырма модуліне оған енгізамайсыздар. Себебі ол қазір академиялық мына күнтізбелікке байланысты тапсырма модулі құрылған программаны. Сондықтан Zoom платформасында болсын, өздеріңізге ыңғайлы платформамен қабылдап, ведомствоге бағаны қою мына офис регистратордың әдіскерлері жүргізеді. Ой! Сонымен жүргізесіздер. Рахмет, түсінікті. Тағы сұрақтарыңыз бар ма? Құрметті студенттер, достар, сұрақтарыңыз бар ма? Байлау, түсінікті ма? Түсінікті. Абай Тағаш, барлық старсылармен, барлық эдвайзерлермен, заведующий кафедра меңгерушілермен барлығымен түсініктеме жұмыстар жүргізілді. Қалған сұрақтарын өзін сәйкесінше куратордан, кафедра меңгерушіден және директораттан сұрайды деп білеміз. Сұрақтар барлығы жеке қойыла бастайды бізге. Құрметті студенттер, құрметті достар, жаңа айттым ғой, біздің негізгі мақсатымыз директораттың да осы ректораттың да оқытушы профессорлар құрамының да студенттердің барынша әділ шынайы талапқа сай ережеге сай сессиясын тапсырып шығуы, жақсылап сессияны тапсырып еш қамсыз каникулға демалып келуі деген сияқты. Сондықтан осы бағытта біз жұмысымызды жалғастырамыз. Сессияларыңызды жақсы тапсырып ойдағыдай бағаларыңызбен уақытында тапсырып шығуларыңызға біз тілектеспіз. Ректорат тарапынан барлық жұмыс жүргізіледі. Телефондар барлығы бар. Денсаулықтарыңыз зор болсын, ауырмаңыздар. Бұл біздің соңғы кездесуіміз емес, құрметті достар. Әлде талай кездесеміз. Сессия уақытында да басталғанға дейін біріншіден денсаулықтарыңыз зор болсын, екіншіден оқуда мықты болыңыздар, табысты болыңыздар, абыройлы болыңыздар. Біздің тілегіміз осы. Басқа сұрақ болмаса, онда келесі кездескенше аман сау болып тұрыңыздар. Сау болыңыздар. Жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыз, денсаулығыңыз құтты болсын. Рахмет. Жақсы, сау болыңыз. Жақсы, сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Көріскенше сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Рахымжан, ақшаң төле. Студенттер ақшаларын төлеңдер. Сессиядан ертең қалып қоймаңдар. 4-ші курс 100% болу керек. 4-ші курс 100% болмаса емтиханнан алып қаламыз. Түсінікті, рахмет. Рахымжан, соқсайш. Баку, Рахымжан, ішке. Баратым.